әлемде дінге бет бұру, исламға деген қызығушылық тенденциясы өсіп тұр. Жылдан жылға артып жатыр. Қазақстан да бұдан қалыс қалмайды. Нұр-Мүбарак университетінің өзі бұл үлкен стратегиялық қадам деп айтуға болады. 90-шы жылдардың басында тәуелсіздігімізді енді алып жатқан кезде мемлекетімізде, елімізде саяси, экономикалық, тіпті әлеуметтік дағдарыс қиын-қыстау кезеңде осы Алматыда университет ашылды. 2001 жылы міне осы жыл 20 жыл толып отыр. Бірінші кезекте елімізде білім алуға, оның ішінде діни білім алуға жағдай жасалып келеді. Египет Араб Республикасымен бірге үкіметаралық келісім негізінде ашылғандықтан бізде мысырлық 20 ғылым докторлар сабақ береді. Бұлар тіл тұрғысынан алатын болсақ носитель, яғни араб тілінің иелері, олар осы араб тілін үйрету үшін таптырмайтын бізге мамандар. Бізде сонымен қатар педагогика, психология бағыты бойынша да ғылым докторлары, профессорлар келіп жатыр. Қоғамда да діни кадрларға деген сұраныс өсіп тұр. Біз өзіміз университетімізге де бірқатар өңірлерден, Қазақстанның түкпір-түкпірінен, тіпті аудан орталықтарынан бізге сұраныстар келеді. Бізге осындай теолог мамандар қажет. Кейбір облыс орталықтарында ішкі саясат немесе дін істер басқармаларында, мысалы түрмелерде оңалту жұмыстарымен айналысуға да теолог мамандарға сұраныс жоғары. Біздің қанша түлектеріміз дін істер басқармаларында, тіпті басшылық қызметте, имамдық қызметте, тіпті жай имам емес, олар облыстың өкіл имамы қызметтерінде бірқатар шәкірттеріміз жүр. Біздің Нұр-Мүбарактың түлектері. Баланың жұмсағаны білінбейді. Біздің университет 20 жаста, әлі жас салыстырмалы түрде олардың атқарып жатқан жұмысы үлкен. Біз соның жемісін көріп жүрік, бірақ байқамаймыз. Тұрақтылық бар, тыныштық бар. Нұр-Мүбарак университеті кредиттік жүйеде зайырлылық принциптеріне негізделе отырып, дін тану, ислам тану, теология, білім бағдарламаларын жүзеге асырып келеді. Университеттің тағы бір ерекшелігі, біз шығармашылық емтиханынан өткіземіз. Өйткені дін, ислам саласы өзіндік орны бар қоғамда. Біз университетте шығармашылық емтиханнан біздің мамандарымыз арнайы комиссия олардан ауызша емтихан алады. Бірінші әдеттегідей құжат тапсырылады. Оның барлығы біздің университет сайтында және әлеуметтік парақшаларымызда Нұр-Мүбарак прием деген парақшамыз бар. Сол жерден және біздің сайтта барлығы арнайы видео нұсқаулықтар бар. Қалай тапсыру керек? Шетелде білім алу жалпы негізі жоққа шығаруға болмайды. Ол керек, өйткені біздің мемлекетімізде болашақ бағдарламасын тектен-тек шығарған жоқ. Діни орталықтар, дін ілімдерінің орталығы ол араб әлемінде. Оның ішінде Әл-Азар университетін біз айтпауға болмайды. Оның 1000 жылдан астам тарихы бар. Ислам әлемінің Гарварды бұл. Ислам ілімдерінің Гарварды ол Әл-Азар. Оны ешкім жоққа шығара алмайды. Қазақстан мұсылман діни басқармасы және Нұр-Мүбарак университеті арқылы шетелге біз тағылымдамадан өтуге немесе академиялық ұтқырлық дейтін бағдарлама бар. Сол арқылы біз жібереміз. Бірақ біз белгілі бір мерзімге жібереміз. Жалпы шетелде білім алуды түбегейлі жоққа шығара алмаймыз, бірақ базалық ілімді, фундаменталды ілімді біз елімізде беруіміз керек. Ал шетелде жетілдіру, тәжірибе алмасу, академиялық ұтқырлықта біз мысалы бір семестрге жібереміз. Бір-екі семестр бар оқып келуге әрине құптарлық нәрсе. Егер ол жаңағы бақылаумен ресми түрде кеткен болса, өте жақсы. Әрбір ата-ана баласы діни бағытта шетелге кетіп бара жатса, оны міндетті түрде ол білуі қажет. Қайда бара жатыр, қандай жолмен, оның бәрін ата-ана жауапты бірінші кезекте. Бізде қазір діни жағдай жіті бақылауда. Кім қайда білім алады, қайда кетіп бара жатыр, қандай мақсатта бақылауда деп білем. Сондықтан інша алла біздің қоғамда діни жағдайды тұрақтандыру мақсатында қазір үлкен жұмыстар атқарылып жатыр. Нұр-Мүбарак университеті еліміздегі бірегей діни жоғары оқу орны. Елімізде осы діни оқуға деген сұраныс, оның ішінде осы біздің бірегей
İslam Üniversitesi'ne degen talapkerlerden legi öte köp desek boladı. Jıldan jılğa bizde ösü dinamikası joğarı.